Құдай қонақ біз Қазақстан ұлттық телеарнасынан. Жоғары шықтыр, бәрекелді. Шай жасап жіберіңдер. Балық жақсы көресің бе? Мынандай жолда адамның аузы сөйлемейді, бүйрегі сөйлейді. Ойбай, ойбай, ойбай. Атамекен телеэкспедициясы Қазақ даласының қақ жүрегінде жайғасқан өндірістің ошағы. Жусанын тартсаң, күміс алтынмен құшақтай шығатын қазыналы өлкі Қарағандыға келіп жетті. Аумағы үлкен, айтар дүние көп, бізбен бірге болыңыздар. Кеттік. Рас, Сарыарқаның кең өлкесі Кенгебай шахтерлар шаһарына кірген бойда ешқайда соқпай көлік тұмсығын тұп-тура қармет кетіредік. Әдетте Қарағанды десе, зәулім зауыттар, алпауыт кәсіпорындар, түтіні будақтаған мұржалар елестейді ғой. Бірақ бұл жер бетіндегі сығана, нағыз өндірістің өзегі жердің астында. Көрермен, Атамекен телеэкспедициясы кезекті шаһарға келіп жетті. Де, біздер қандай да бір облыс орталығына келсек, ең әуелі көркем табиғатын, қаланың үстінен құсышар биіктен әдемі көріністерді сіздерге тарту ететінбіз. Бұл жолы олай емес, жеті қабат жердің астындамыз, дәл қазір 200 метр шахтадамыз. Шыңырауда шың секілді, төменде жүргенде төбеден бір зілмауыр салмақ төніп тұрады. Әкелі балалы мына кеншілер әр ауысын сайын осындай түпсіз тұңғиыққа түседі. Жалпы қазақ индустриясының қара шаңырағы Қарағанды десек, қажымас қаранары шахтер. Көтсар әулеті бұл кәсіпті ұрпақтан ұрпаққа ластырған. Әулетіміздің түп тарихынан үңілсек, шахтерлік тағдыр тәжірибеміз сонау соғыс кезінде басталыпты. Алексей меді, я-я, арғатамыз Волобуев Алексей соғыс жылдары бастан аяқ 33-ші шахтада нығыздаушы боп жұмыс істеген. Еңбегі еленіп, қаншама марапат алған. Қарағандының көмір шахталары 3600 шаршы шақырым аумақты қамтиды. Ауқымын осыдан ақ аңғара беріңіз. Жүйкесі мықты, жүрегі түкті жұмысшылар тап қараңғы, таптар үңгірде күніне 8 сағаттан көмір қазады. Әлемдегі ең қауіпті мамандық дейтіні бекер емес. Көрінбік, Арселор металдан қарметке қайта ауысты ғой. Не өзгерді? Жұмысшылардың жағдайы, технология жаңадан келіп жатыр ма? Жалпылама айтып бір. Бірінші кезекте алдыңғы инвестор не үшін құрылды? Қауіпсіздік техникасын сақтамаған үшін, жаңа инвестор келді, бірден қауіпсіздікке деген ойлау бастады. Мысалы үшін, 30 жылда алдыңғы инвестор позициялау жүйесін орната алмаған шахталарға. Біз қазір бір жылдың ішінде жаңа инвестор бүкіл 8 шахтаға позициялау жүйесін орнатамыз. Ол не нәрсе? Бұл өте қымбат тұратын мына кеншілерді бақылау жүйесі. Қарапайым сөзбен айтқан кезде, кез келген кенші, бір кен орнында 1200 адам, 1500 адам жұмыс істейді ма, кез келген кенші жер астында қай жерде жүргенін бақылап отырады. Қарағандым, қазыналы қойнауы, әнейдегі жүрегінің жайлауы, сені мендей сүйірмеген шынайы бұл қаланың алшаң басқан байлары. Я, Қарағандыны әркім әртүрлі жақсы көреді. Біреу ақын сауалына ақылмен жауап іздесе, біреу өлеңнің әр жолын жүрекпен сөзінен. Бұқар жырау толғанып, Қасым туған қалада 2 жылдан бері игі дәстүр қалыптасқан. Саябақтар мен ірі сауда үйлерінде апта сайын жұма, сенбі, жексенбі күндері лирика сағаты салтанат құрады. Таланты жас ақын Ерік Нарын. Өртендесең өртенейін, бөтен емес шалында. Мен обастақ жаралғанмын жануға. Оттан ерек құбылыс ем күн тектес. Ұзақ төзіп жүре алмадың жанымда. Қарағандылық ақындардың өз дауысымен жазылған өлеңдер аудио таспадан тарап, айналаны жырға бөлейді. Күндіз-түні тынбайтын даңғаза музыканы бір мезгіл әдеби әлем алмастырады.
рухани құндылықтар әдейі адам көп жиналатын жерде насихатталады. Біз жүрген орталық саябақта, мысалы, қайнаған тіршілік, келімдік етімді қонақтарда, жергілікті халықта ең алдымен саябақты саялайды. Бәрін қойшы, бұл Қазақстандағы ең үлкен парк, аумағы 150 гектар. Бейнелеп айтқанда 200 футбол алаңына тең. Футбол демекші, Қарағандының өзінің атақты футбол клубы бар, Шахтер деген. Естеріңізде ме, 2013-ті Шотландияның Селтигін 2-0 етіп ұтып еді. Сол бір сенсациялық жеңісінің құрметіне Қарағандының төрінде Шахтер деген осындай аллея пайда болды. Футбол клубқа арналған. Көп замай қарымта кездесуде ұтылды, бірақ ескерткіш қалды. Осыдан 100 жыл бұрын қала Қарағандының орнында дала Қарағанды болатын. Иә, тура мағынасында Қарағанды, яғни қарағаны көп жер. Қарағанды қаласының атауы міне бұтақты өсімдік Қарағанның өте тығыз байланысты. Қала құрылысы басталған кезде осының бәрі көбіне құрылыстың кесірінен жойылып кеткен. Қазіргі уақытта осы Сораң тауының маңайында ғана қалған міне қазір көріп тұрғанымыздай. Айтқанда Қарағандының символына айналуы керек бұта дейсіз ғой. Бұл иә, Қарағандының символы міне осы Қараған болу керек. Оны көбі басқаша аударып, басқаша атап кетеді Қарағанда деп. Ол әрине дұрыс емес. Қарағанның қасиетіне кәдімгі Сәбит Мұханов бір еңбегінде толығырақ тоқталыпты. Қазақ ауылдарының көпшілігі дәурен сүрген кезінде кей жылы қыс жаңбыр жауып, мұздақ боп, шөп қатып қалса, тебіндегі жылқымалы қалың өскен Қарағанның басын шалуымен қыстан жұтаудың орнына семіріп шығады екен. Өйткені малға жұғымы тамаша. Сондықтан да бұл елде Қараған қарағым тұрғанда қанды жұтқа қараман дейтін мәтел шыққан дейді жазушы. Ауыл шаруашылығы мамандарына құлақ қағыс. Өнеркәсіп облыс болсақ та, ауыл шаруашылығы саласынан бізде әрбір үшінші жұмыртқа Қарағанды облысында өндіріледі. Сонымен қатар картоп бойынша біз 4-ші орындамыз. Сүтті өндеу бойынша 10-ші орындамыз. Жалпы мынау 20 аймақтардың ішінде. Ауыл керек болса, кеттік ауылға. Төсімізді Сарыарқаның самалына тостық та, қайдасын қарқарал деп күншығысқа бет түзедік. Қарағанды мен екі орта 220 шақырым. Жол бойында елсірек, екпіндетіп отырып 2,5 сағатта жеттік. Бірден әкімдікке бас сұғып, аудан басшылары мен Қарқаралының қазіргі хал жайын қаузадық. Біздер картаның алдында бекер тұрғанымыз жоқ. Осы арада сізге сауал қойғым келіп тұр да, Құнанбай, Абайдың кезінде мен Семейден шыққан қазақ міндетті түрде Қарқаралыға соғатын. Жаңарқаның жұрты да Семейге баратын болса Қарқаралыға тоқтайтын. Көкшетау айтқанда 9 жолдың тора бет. Кейін жол түспей қалды, тұйықтағы бір аудан болып қалды. Қайта жан бітіруге бола ма? Жолдар соғып, қандай да бір үміті бар ма? Әрине үміті бар. Кезіндегі Құнанбай бабамыз жүрген дара жол, мынау Қарқаралы мен Аягөз Бұғаз бүгінгі күні қазақмыстың иелігінде. Ол жол бүгінгі күні өкінішке орай сын көтермейді. Соған бір аса көңіл бөліп осы жолды бас аяғы асфальт төсеп өтсе, біздің сондай бір тілегіміз бар. Екінші, осы Қарқаралыдан Балқашқа баратын төте жол бар. Біздің жаңағы Аппас, Қайнарбұлақ, әр жағынан Ақтоғай Балқашқа неткен. Ол жерде де дала жолды асфальттап тегістесе, ондай да бір тілегіміз бар. Келесі, жаңағы сіз айтып отқан Баянауылға баратын дала жолдары да бар бізде. Жаз бойы қаншама адам сол дала жолмен қатынап отқан. Ол жолдарды да республикалық маңызы бар қатар жолдардың қатарына кіргізіп, келешекте асфальттаса, нұр үстіне нұр болады. Қарқаралыда не өтті, қандай дүниелер болды десеңіз, Қарқаралыға қарасты Қоянды жәрмеңкесін баса айтуға болады. 1905 жылы 10 мыңдаған адам Ресей императорына үлкен арыз жазып петиция. Бізді колония отар қарауды қойыңдар, тең азамат көріңдер, жер суымызды тартып алуды тоқтатыңдар және оқығандарымызды депутат қып билік қызметіне тартыңдар деп. Ресей императоры көне де сөйтіп көп өтпей
дума пайда болады, былайша айтқанда парламент. Сөйтіп біздің оқығандар, интеллектуалдар депутат болады. Әлихандар барады, есіңізде шығар. Петиция деп отырмыз ғой, ол петиция Қоянды жәрмеңкесінде өтті. Ал Қояндыдан қалған мына бір темір сандықты қараңызшы, біздіңше сейф. Іші осылай қапшық-қапшық толы ақша болатын болған, солдаттар мына төрт құлағынан ұстап, әзер арбаға көтеріп, қарулы топ сол Қоянды жәрмеңкесінен Қарқаралыға алып келетін болған екен. Қоянды жәрмеңкесінің алыптығын айтатын болсам, ұзына бойы 11 шақырым, ені 5 шақырым болған. Миллиондаға мал келіп, мал сататын болған қазақтар, мына Бұхар, Қытайдан саудагерлері келетін болған, орыстың, татардың көпестері сауда жүргізетін болған. Жылдық айналымы 7 миллион рубль. Бұған сен сол кезде 3,5 миллион қой сатып аласың. Біздіңше 250 миллиард теңге сомдық ақша, ия. 5-6 айға созылып жатады бұл қан базар. Сол кезде көпестерге, байларға өнер көрсеткен. Алғашқы театрлар пайда болған. Атыңнан айналайын Қарқаралы, қандай? Қарқаралы Сарыарқаның басына таққан інжу маржан тәжіндей тәкәп бар. Қарқаралы шөлдегі шыраттай тәнге қуат, жанға шуақ сыйлайтын жомарт. Тауларын айтсақ, шет-шегі жоқ, құла түзде атып түрегілген алып батыр сияқты. Көлдерін айтсақ, жауып өткен жаңбырдың таста тұнған тамшысына ұқсайды. Орманын айтсаң, жап-жасыл теңіздей, жал-жал төбелері толқыннан аумайды. Осында көліктен ғана шыға аласың. Жол 500 метр әрімен қарай тек қана жаяу, аяққа құдай құлат берсін дейсіз. Өз көлігімізді тастадық та, міне, советтік таблетка дейтін машинеге отырдық, жол жоқ өткені. Тек қана шыдап беретін осындай жаны сірі машинелер ғой. Негізі, мынадай жолда адамның аузы сөйлемейді, бүйрегі сөйлейді, деп отырасың. Кеттік, ой-ой. Жаңбыр жауғанда мүлдем жүре алмайтын шығарсыздар, ә? Уазик жүре береді. Таяған ақтап қойып ұрға бересіздер ма? Енді істеміз. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ұлттық парктің жалпы ауданы 112 мың гектар. Ал бізде уақыт тығыз. Түгел аралап үлгермейміз, қайтпек керек. Қайда барамыз, қай бағытты таңдаймыз деп онша бас қатырмадық негізі. Сырлы да, сиқырлы Шайтанкөл бізді алыстан арбап, мен мұндалап өзі шақырды да тұрды. Жол талғамайтын көлікпен селкілдеген күйі Бұғылы тауына өрлей бердік. Таудың қыр желкесіне жеткенде Уаздың да сапары тәмамдалды. Ары қарай 600 метр жаяу шығамыз. Екі аяқ аман болсын. Атыңнан айналайын. Етектен ентіге басып, ең ауыр жолды еңсерген бетте қарсы алдыңнан шапшағын Шайтанкөл жарқ ете қалады. Сонда Мұқағалиша сөз саптап, қалай біткен мына көл тау басына деп таңғаласың. 1200 метр биіктегі Шайтанкөлдің тереңдігі белгісіз. Бұл көлге бұлақ келіп құймайды, арғы ағып шықпайды. Қаншама қауесетке арқау болғанмен ұзындығы 60, ені 40 метр. Шайтанкөл әрі сұлу, әрі суық. Тұнжыраған жұмбақ айдын қарақошқыл тұңғиық бір түрлі еркіңді билейді. Маңайы жақпар жартас, меңіреу орман, бір тылсым тыныштық. Құстардың да сайрағаны естіле қоймайды. Көлге түсіп шомылуға адам өз-өзінен жүрексінеді екен. Аға, көл Шыңыраудың түбіндегі бұлақтан нәр алып тұр дедіңіз ғой, ә? Неге онда тасып кетпейді? Бұлақтан су алып тұрса? Өйткені, тасымайтын себебі мұз дәуіріндегі бұлағы көл өзінің орнын немет қатлаван дейміз ғой? Иә. Yeah. Қазандығында тұр. Одан асып түсіп кетпейді. Яғни арықтан келіп тұрған судың деңгейі ары қарай бармайды. Адамзаттың табиғатсыз күні жоқ, табиғаттың оны айтуға тілі жоқ. Медеу ағаның жиі қайталайтын жыр жолдары. Қорықшы ұлттық парктегі әр түйір тасты, әр тал бұтаны қызғыштай қорыйды. Біз бұл кісіден титімдей құмырсқаға шейін қорғап, илеуін қоршап қоятын мейірімді көрдік. Көбімізге жетіспейтін қасиет қой.
Міне жаңада енді өзіңіз көтерілген кезде байқаған шығарсыз, енді көбінесе мынау қазіргі ғасырдың осы бар несі, ауыр нәрсесі пластикалық бөтелкеден көп нәрсе жоқ. Міне тауға шығатын адам сумен келген шығар, енді сумен суға түсіріп, астында көрдіңіздер ғой, дәретхана бар, беседка бар, арнайы қоқысқа арналып тұрған жәшік тұр. Енді оған салмайды жол бойы, енді сондай мәдениеттің төмендігі бар. Күніне қанша қапшық қоқыс жинайтын кездер болады? Енді біз қапшықпен етпейміз ғой, газ 53 машинасымен шығарамыз. Жұмасына бір рет жай ғана газ 53 машинасы шығады толығымен. Толығымен қоқысқа толығып? Қоқысқа толығып. Жаңағы оның ішінде ең несі, жаңағы пластмасс нәрселер, олар білесіздер өздеріңіз. Шірімейді. Шірімейді. Одан қалса шынылар, шынының ең жаманы ол күзге қарай күн қызған кезде өртке әсер береді. Құрметті көрермен, ойлаңызшы, бір аптада бір жүк көлігі толатындай қоқыс шығарады осындай ұлттық парктерден. Қорқынышты. Табиғатты аялайық. Жүріңіз аға, тамашалайық. Еңіске түскен соң екінші бір әлемге ендік. Қарқаралы ешбір қалаға еліктемейтін өзіндік кескін келбеті сәулет өнері бар, тамырын тереңге жайған жер. Биыл шаһардың іргесі қаланғанына 200 жыл толады. Әр ғимарат, әр жәдігер өз алдына бір-бір фильмнің жүгін арқалап тұр. Күндіз ғана көше тым-тырс еді. Кешке таман жастар орталыққа ағылып, әрлі-берлі жөңкілген адам көбейді. Қарқаралдан қайтарда тағы бір таңдау жасауға тура келді. Бір жол бар жақын, жақында болса алыс. Бір жол бар алыс, алыста болса жақын дегеннің кебін кейдік. Ақтоғай ауданына Қарағанды айналып барсақ, тас жол тақтайдай тегіс, алайда тым ұзақ. Ал тәуекел деп ақ жарық аппаз ауылдарының үстімен төте тартсақ, 450 шақырымды үнемдейді екенбіз. Бірақ қара жолмен жүру қауіпті, жаңбырдан кейін құм топырақ езіліп жатыр. Ақыры білмейтін жердің ой шұқыры көп дедікте, Қарағанды арқылы 1500 шақырым сапарға аттандық. Осыдан 4000 жыл бұрын қола дәуірінде күллі әлемнің халқы металды осы ұлы даладан сатып алды. Жер жаһаннан алтын қазына осы ұлы далаға құйылып жатты. Мол байлықтың үстінде отырған аталарымыз кейінгі ұрпаққа естелік ретінде осы Беғазы Дәндібай қорымын қалдырыпты. Біздер Ақтоғай өлкесіндеміз. Беғазы Дәндібай қорымы қазақтың 40 ғасырлық тарихын ішіне бүгіп үнсіз мүлгейді. Осынау жойқын құрылысты әлдебір қуатты халық, құдіретті әмірші салдырғаны хақ. Беғазылықтар осыдан 6-7 мың жыл бұрын металлургияны меңгерген. Бір ғана мысал, Еуропадан табылған метал сынықтары мен Беғазы металының құрамы толық сәйкесі деген. Сондықтан арғы бабаларымыз әлемнің әр қиырымен қарым қатынас орнатқан деп болжауға анық болады. Біздің заманымызға дейінгі 13-8 ғасырларда беғазылықтар қола деген металды өндіріп, оны әлемдік деңгейде, яғни басқа өркениеттерге сатып отырды. Яғни соның нәтижесінде осындай үлкен-үлкен патша қорғандарын салған десе. Сонда патша болса, бізде мемлекетте болды деген сөз ғой. Біздің мемлекетіміздің тарихы сонда? Сонау 4000 жылдардан біз бастау алады десек, ешқандай қате пікір айтпаймыз. Яғни бұны ғалымдарда дәлелдеп отыр. Яғни ежелгі дүние тарихы үшін ашылған бұл ғаламат дерек, бұл Беғазы Дәндібай мәдениеті. Яғни 4000 жыл бұрын қазақ жерінде алғашқы мемлекеттік дүние, яғни мемлекетшілдік өркениет қалыптасқандығы анық көрінісі. Қазақстанның жағрапиялық картасына назар аударсақ, жуан ортасында ат шалданып көсілген адырлы аймақ көрінеді. Бұл сары жазира, сары арқа. Қазақтың ат қоюдағы дәлдігі мергеннің оғындай ғой шіркін. Сары десе дегенде ақ, байтақ өлкенің мың сан өсімдігі, жан жануар, жер бедеріне дейін сарғыш. Біз осы сарыарқаның ең биік нүктесіне, Қызыларай тауындағы Ақсораң шыңына арнайы бұрылдық. Шыңға шықсақ, 100 шақырым төңірекке төбесінен қараушы едік. Шығуға тырыспадық та, жалама жартас, құлама құзбен ойнайтын жаста емеспіз. Осыдан міне 70 шақырымда Қарқаралы, осындай тоғай, бұл жерінде
73 жылы өртеніп кетті осы тоғайдың бәрі. Мына 73-тен кейін шыққан көріп отқан шығарсыздар маңайларыңызда. Әйтпесе самсаған қалың орман болған ғой. Орман болған иә. Қарағайлар сол қарқаралыныкінен кем болмайтын дейді. Сол жылдары өшіре алмай қар жауып, қардың кезінде бірақ өшіпті. Союздың кезінде өзінде өшіре алмаған. Сонда енді үлкен алып жыландар шықты дейді жағы. Анаконда деп айтып жүреді енді елдер. Трактормен басып әрең өлтірдік. Басы қозының басындай болды деп ауылда бір ақсақалдың жәшігінде сақталған. Өрді жәндік те көп, енді аңның түрі де көп. Болғаннан кейін енді жердің шөбіне қарай. Тағы жолға шықтық. Балқаш ауданында Көкше теңізді жағалай қонған Шашубай кентіне табанымыз тиді. Шашубайдағы әрбір әулет балықшы болмаса да, әр әулетте бір балықшыдан бар. Балық аулау Жұмагелді қарттың ата кәсібі. Әкесі Махмет, атасы Мұстафа, бабасы Қоңқабайда балқаштың балығын жеп күн өлткен. Ақсақалдың мыңғырға малы жоқ, бірақ көлдегі балықтың бәрі осы үйдікі. Бұйырса ауына ілігет, әйтпесе басқа күні бұйырады. Мінекі балық жоқ мінекі. Ең тар жерге алып қоямыз. Ол енді қою деген сен бір екі күннен кейін уже ауыңды лақтырасың онда. Түскенін аласың, түспегенін қалады. Неге немереңізді ілестіріп жүрсіз? Маған қызығы. Бұл ұйықтағанда ғана шығам мен балыққа. Айтып отырмын, бұл таңға жақын мына көрмесін деп айдаймын. Көріп қойса осы. Көріп қойса осы міне. Түспейді ғой, жылайды. Атаң жақсы көресің бе? Балық жақсы көресің бе? Балықты жақсы көресің бе, атаны ма? Балықты атаны? Ой, балықты атаны. Әне көр, қазір қара. Олым, әне яқты көрсіз жаңа, судың аны. Мұна балаңыз сізге қатты байланған екен. Онда сіз ұстаңыз, балықты мен ұстаңыз. Ой, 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 ой. Тордағы балық сияқты тіпіршейді екен. Бүгін міне біздің ауға торға түскен балықтың саны 3 балық, бірақ аз, аз да болса саз, керемет. Ірі-ірі балықтар. Отағасы олжамен оралса, бақыт бала жеңгей пышағын қаршылдата қайрап дайын отырады. Балық аршығанда қолы қолына жұқпайды. Әр қимылынан жылдар бой жиналған тәжірибе білінеді. Көк айдынға кіндігінен байланған шаңыраққа бұдан артық байлықтың қажеті де шамалы. Өз өмірін бағыштаған жаннан балқашта барын аямайды. Дегенмен көл мінезі құбылмалы. Кейде құшағын айқара ашып, жаймашуақ еркелейді. Кейде буырқанып, долданып, асау толқындармен айбат шегеді. Қыста бораннан қорқамыз, жазда жауын шашу, желден қорқамыз. Жұмыстары не қиын өксілер. Қыста да жазда да тәуба қылып отырамыз, тәуба. Оғдай аман есен кесетін деп отырамыз. Қорқып отырамыз. Тақымыз қысып. Олар үйге жеткеннен кейін уф дейміз ғой үйде отырып. Қарнаш қатты ғой, балаларды далада жүрді ғой. Бәрі тамаш күн жоқ. Тамаш таңертеңнің тамаш күн жоқ. Қайырсың өзің, айтшы. Жайрау. Балқаштың бал татыған балығына тойдық, тойдықта тоқтадық. Жан саны миллионнан асатын қойны қонышына Еуропаның бір-екі мемлекеті еркін сиіп кететін облысқа бір сөзбен баға беру қиын. Анық аңдағанымыз арқаның ажары таймаған, ырысы ортаймаған, осыған көз жетіп көңіл орнықты, келесі меже ұлт ұясы Ұлытау.